Мәселен, Гранитный кентіндегі ЕЦ 166-25 жабық мекемесінен карантин уақытында 7 адам босап шыққан. Дәл қазір өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, тағы да 3 адам босап шығуда. Солардың бірінен сұхбат алу үшін 1-2 сұрақ қойсақ. Сәлеметсіз бе? Илдар. Енді бүгін міне бостандыққа шығып жатсыз. Қанша уақыт отырдыңыз? 2 года. Был здесь. За мной родители приехали совместно. Екі жыл отырып шықтым. Күтіп алуға атанам келді. Жергілікті әкімшілік пробация қызметкерімен бірігіп, төтенше жағдай уақытында үйме дейін шығарып салады. Елордалық Қайсар Дүйсекенов есірткі саудалаған үшін осыдан 2 жыл бұрын 6 жылға бас бостандығынан айырған. Түзету мекемесінің тәртібін сақтаған үшін оның жазасы жеңіл түрге көшірілген. Бүгінгі күн ол үшін өте қуанышты сәт. Төсек киімдерін жинап бостандыққа шыққан Қайсарды пробация қызметкерлері оны Нұр-Сұлтан қаласындағы тұрғылықты мекен жайына дейін жеткізіп салмақшы. Хочу большое сказать спасибо администрации. Жергілікті әкімшілікке рахмет айтқым келеді. Үйіме тезірек оралғым келеді. Туыстарым карантинде отыр. Мамандық бойынша көлік технологиясының инженерімін. Жұмыс істеп қалыпты өмір сүруге бейімделемін. Өмірде барлығы болады екен. Бір рет қателестім. Мұндайды енді қайталамаймын. 2 жыл өмірімді бостан бос өткіздім. Пандемияның таралуына жол бермес үшін Гранитный кентіндегі жабық мекеме пробация қызметімен бірігіп түрмеден босап шыққандарды тұрғылықты мекен жайына дейін шығарып салуға өз үлестерін қосуда. На сегодняшний день у нас содержится 378 осужденных. Бүгінде біздің жабық мекемеде 378 сотталған бар. Олардың жетеуі карантин уақытында босап, үйлеріне дейін жеткізілді. Пандемия уақыты біткенше тағы 20-ға жуығы босап шықпақ. Барлығына белгілі болғандай төтенше жағдайда қозғалыстар, оның ішінде автокөліктердің кіріп шығуы тоқтатылды. Сондықтан оларды үйлеріне дейін жеткізудеміз. Жалпы карантин уақыты басталғалы көршілес облыстардағы түзету мекемелерінен босаған 20-дан астам азамат өңірдегі блок бекеттер арқылы өткізіліп үйлеріне жеткізілген. Тағыда 30-ға жуығын пробация қызметкерлері осы айдың аяғына дейін өңірдің шекараларындағы бекеттерден күтіп алып шығарып салмақшы. Айгүл Бекетқызы, Ермек Махметов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.